Ал Ирак астанасы Бағдадқа жақын жерде жарылыс болып 9 адам қаза тапты, тағы 35-і жарақат алған. Шабуыл шаһардан оңтүстікке қарай 20 шақырым жерде болды. Жанкешті жарылғыш толы көлікті бақылау өткізу бекетіне апарып соққан. Әзірге ланкестік әрекетті ешқандай топ мойнын алған жоқ. Бұдан басқа Бағдаттың өзінде де жарылыс болды, бірақ шабуылдан қанша адамның зардап шеккені белгісіз. Оқиға мемлекеттік органдар мен бірқатар елшіліктер орналасқан жасыл аймақта болған.